Қытайда халық азайып жатыр. Елде үш балаға рұқсат берілсе де, адам саны көбеймей отыр. Қытай халқы жыл өткен сайын азайып барады. Бұл туралы зерттеу жасаған ұлттық денсаулық сақтау комиссиясы соңғы кезде табиғи өсімнің айтарлықтай баяулағанын мәлімдеді. Зерттеулерге сәйкес, 2025 жылға дейін халық саны тағы да азаяды. Қазір Қытай билігі халықтың табиғи өсімін қалпына келтіру үшін барын салып күресіп жатыр. Өйткені көптеген жастар қымбатшылықпен ауыр жұмысқа, сондай-ақ басқа да себептерге байланысты балалы болудан бас тартқан. Қытай Халық Республикасының ұлттық денсаулық сақтау комиссиясының халық және отбасы мәселелер жөніндегі бөлімінің басшысы Ян Вэньжуанның айтуынша, 2021 жылы бірнеше провинциядағы жаңа туған балалардың саны соңғы 50 жылдағы ең төмен көрсеткіш болып отыр. Орталық Хунян провинциясында 60 жыл ішінде жаңа туған сәби саны алғаш рет шамамен 500 мыңнан азайып кеткен. Өткен жылы Қытайда елдердің үш балалы болуына рұқсат берілген болатын, алайда балалардың көбеюіне де ол да көмектеспей жатыр. Құрметті көрермендер, Қытайдағы осы жағдайға қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.